Қарды хақлау іші мене бік яқын көңіліме. А кімден хақылайығыз? Кішілерден ме? Йоқ, уақыттан. Құмен тарихтың ең дұр біләхі ол уақыт. Уақыт өту менен ерде атқан тарихи құмартықыларға яйлап ердің нелері ейла, ол ер астында қала. Әгерде олар нелері архитектор бек. Әкекет ұсын барлық бар. Мәселен, біздің ауылыр кәнді үсіпат деген дұр обалар бар айны. Әм ұлатайым әйтетір ғайны, мұна шу обаларда бік дұр батырдар көмілген, байлықтары мұнан көмілген. Әм оны алыр үсін нендейдір ритуалдар үшілерге керек деп. Мен түйдімәнім бік нық қанған тарихы қанған қадық кіші оларақ. Күміш әйбірлерімен көмілгейіне. Хәм шуға көрәм, қазір қайдалар нендейдер бір тарихты үйліхілер, мәмірелер тұрағында, тарихи орындар тұрағында. Мен әр уақыт оны өдеме іхті қалдырам, хәм адақтан шоның нендей проценты дүріс, нендей қалықтың фантазиясы екенін білерге тұршам. Құрқыныс түгіл ме? Құрқыныс түгіл. Құрқыныс түгіл. Бір бідің қыдық қәл болғайынан, мұна өфі қалағында, Сверл ұфрамында бік бұрынғы екетажлы кәсіпсінің үртіңіна реставрация үшіләнік. Хәм шында түдісілер әйтейіні, түнде шында шәулелер үйрейдіп, бір шәуле, бір қатындың шәуле үйрейдіп. Хәм олар шыны түнде телефондарына фотоға, видеоға чыр болғайынылар.
Кеше бір нестен табиғаттан олы бола алмай. Кеше табиғат менен бірге яшарға тиеш. Ләкин қазіргі заманда кешелік дүнияғы елғаларды буа, ердерді ақтарып сығара, яңы қалалар түдей, дұр-дұр тауларды ақтара, онан нендейдер байлықтар дейді. Ләкин бұл бүтәлі кешені қауфқа кетірәдір деп ойлаймын. Сөйткені мына заманында Канадала һәм Америка Кушма штаттарында елғаларды турайтқан болғандар. Нейдәрін, елғаның бойдарын. Ләкин шул елғаларды турайтқан уақытта ондағы түрлі қызыл балықтар шунда яшай алмайынса, неге нерисқа үхкемен алмай башлағандар. Олар үхкемен алмайғас, олар денгізден азот алып бармағандар урмандарға. Олар шунда барып, ауылдырық сәскен уақытта, өділәрі шунда қалып, азот ашламаға қалдырып, шуңа урмандар өткен баған. Мына шы елғалар тұрайтқан арқағында, балықтар бұмаған арқағында урмандар өтмей башлаған. Шуға көрі олар яңынан 30-40 ел уақыт өткес елғаларды бұрып кері қайтарға мәжбұр болғандар. Біз әлі Рәсейде мұны бік аңнап өтмейбіз әйметін. Ләкин келесекте бізге әлі шулай тұрайтқан елғалар бұды кері бұрға, болған дұр хуақ бастар бұды кері асырға тұры келер ұл деп ойлаймын мен. Қазіргі уақытта Шихан тауын бітіру бойынса іштер бар әбетінде. Хет мына ойлаған Шихан тауын құтқарыр үшін немелер істейгіз? Аснапта Тұратауға, Бөтен Шихан тауларына әлігі күнді бік зұр ней бара. Оларды қуадып, оның минералдарын алырға тұршалар. Біз енді ол Тұратауларда, Шихан тауларында олар табиғи құмартқыларына түгіл, олар тарихи құмартқыларда болып тұра. Олардың башында бұрынғы қаласықтар болған. Ғымымен бұрынғы башқұрттарда Тұратау ізгі тауын алған, һәм оның башына мініп, олар түрлі ритуалдар башқарғандар. Һәм онда бік көп тарихи құмартқылар бар. Бұна біз өзіміздің яқтан анашуларды кітапқа алып, шонда археологик тексерулер алып барып, олардың сектерін белгілеп, реестрға кіретіп, оларды хақлау үшін ярдам етеміз. Арқайымдың мүғжизелі қалай екенін ашанағын? Жоқ, ашанмайым. Неге сөйін? Сөйінкі мен арқайымда 1999-1990 еларда оқ, оны асқан елдарда оқ бардым. Шында түрлі тарихи қадуларда қатнаштым. Ондағы асқан профессор Зданович менен, Баталов менен бірге әшленім. Ол бік ябайғына Бақыр Буаттың қаласығы. Бік матур, ұсынапта түңірек формала қаласық. Арқайымдың ол уақытта 90-сы елдар башында популярный ретінде ондай тема қаласықты хақлап қалар үшін, оны ізгі етіп, әлләдіндей нелерге көтеріп, зор пиар түрлі ойдармалар ойлап тап, оның тирәһін сонда ізгі орынға әйләндірділәр. Әхәдер енді онда арқайымға барһаң, сектанттар, түрлі қояшқа табынушылар, айға табынушылар, тауға табынушылар көбі келелер шунда әділәп. Ә ул ябай ғана бұрынғы қаласық, ондай қаласықтар біздің Башқұртстанда да бар, Баймақ районында. Біздің Ерендік музей-заповедник территорияда Улақ 1, Улақ 2 деген сондай төңірек формалағы қаласықтар бар. Һәм олар көп, ондай қаласықтар Орынбор өлкәһендә лә, Қазақстанда ла, Силәбі өлкәһендә лә бар. Нендей сетел мәмірелерендә болғаныңыз бар? Сетел мәмірелерендә күпләрендә булдым. Испанияла, Францияла булдым. Онда Ласко, Шаве, Руфиньяк, Альтамирала булдым. Понт-д'Аркта, тағыла бір ұннап мәмірелі болдым, бұрынғы палеолит өреттері болған мәмірелерді болдым. Сөйткі біз ұшындағы Башқұрстандағы ғалымдар менен, біздің специалистар менен Францияға, Испанияға барып, ұндағы бұрынғы өреттерді, бұрынғы мәмірелерді несек хақылағандарын, несек үйренгендерін, һәм несек етіп олардан бүгінгі күн көрлігіндегі яқшы музейдар түрді тәжірибеһін үйренгендік. Һәм онда бик матур, бик хукландыргыс мәмерияләр бар, һәм ул мәмерияләрдә бик хукландыргыс сурәтләр бар. Теге ел гына Шүлгән ташта дөя һүрәтен асканлар. Һез аны үзегез күрдегезме? Күрдем. Уның асуында бик зур теге өлештә индердем, чөнки аснапта мына шу без Испания, Францияга баргандагы танышкан Андор реставратор Эудаль Гиамет сакыргайнык, һәм ул Шүлгән таш мәмерияһендә тазарту эшләре алып барды. Тәүдә без анда 120 квадрат теге туристтар қалдырған графикалар талаптық. Ол теге түрлі құрым менен, ней менен, қалам менен, краскамен жазылған суреттерді жойдылар. Сонан енді кальциттан таларту үлеші башланғас, ана шул бик матур
дүя һүрәте килеп сыкты һәм был бөтә дөнья галимдәре өчен зур асыш булды, чөнки был тарихта билдәле дөньялагы бердән бер иң борынгы дөя һүрәте. Ул һүрәткә 17-19 мең ел элек төшерелгән булып сыкты. Һәм бундай һүрәттәр әле Европа мәмерияләрендә лә юк, Азия мәмерияләрендә лә юк, һәм был бердән бер һүрәт дип санала. Был һүрәт турында теге фәнни статьяларда без Рәсәй журналдарына бирдек. Яңрак кына Англиядагы Мир археологик дигән бик билдәле дөнья журналында ул һүрәт турында фәнни статья яздык. Һәм бу бик кызыклы асыш, һәм мына Франция, Испания галимдәрен, Германия галимдәрен ялып иткән асыш булды. Рәхмәт. Мәмерияның күлләрдең, урмандарның һәм елгалар ияләре барлыгына ышанасызмы? Безнең ата-бабалар ышанган, ниндидер кимәлдә ышанамдыр, ышанамдыр, чөнки теге һәр нәмәнең ияһе бар, һәр нәмәнең хуҗаһы бар, һәр нәмәнең хаксыһы бар. Шуга теге ышанамдыр. Мәмерия эсендә берәй нинди куркыу хисен тоясызмы? Гомумән, мәмерия эсендә һәр вакыт шомлылык бар, чөнки унда бернинде дә яктылык юк. Бернинде дә ориентир юк. Мына яңарак барганда унда без уттарды һүндереп сак кына 1 минут тирә һатынып торганык. Мына уттарды һүндерү менән һин каякка барырга юлыңды да белмәйсең, күрмәйсең. Унда күктә юк. Ул абсолют караңгылык. Шуны гына шомландыра. Бүтән унда куркыныч нәмә юк. Мине бәләкәйдән олатайым төрле легендаларды һөйләй торгайны, уларның тарихын һөйләй торгайны. Мәктәпте бөткәс, тарих факультетына укырга кергәс, мин үземнең теге һүрәт төшерү осталыгымның бик түбән кимәлдә икәнен аңладым һәм бүтән һүрәт төшерергә тырышмыйм. Футбол, хоккей, карга яратасыз?
футбол да хоккей қарға яратам, сөнке ұлым Темірхан бәлекеден хоккей ойнаны, хоккей ойнай. Мен өзім де спортты бек мықты яратам. Салават хоккей клубының ойындарын қарайғыз ма? Салават Улаев хоккей клубының ойындарын қарабарам, хәм бек нық, еңілхелер бек нық қайғырам, еңілхелер шатланам. Ләкен спорт бетінде ол, тегеленгенде еңілдеріңе тұрмай, ішлетен. Бала сақта кем деп хеде өсекләндер? Бала сақта, нық бәлекей сағымда мені қамыр батыр деп өсекле тұрғайындар. Нешеп? Нешептір қамыр ашар ғайрата тұрғайын. Бішмеген қамыр. Бірей түрлі витамин етмегендер енді. Әхәд, армияға бардығыз ма? Юқ, мен армияға барманым. Біз университетте оқығанда қарби кафедра бола тұрғайыны. Хәм шул қарби кафедрала оқып, біз лейтенант запасы званиын алдық. Хәм 2 айлық алкенолаға курстар өтіп, бізге енді офицер есімдері берділер, хәм армияға барманық. Әміна партетқа келген көбе ағайдардың аларға өтмір сақта тәмекі тартып қарағаннары үшін қайыш іліккен. Әхедге неме үшін қайыш іліккен? Менде ол ағайдардан ирақ кетмегендір. Тәмекі тартқаны үшін де қайыш ілікті. Бүтін неме үшін де қайыш ілігі тұрғайынды. Бірей немені насар ішіліп, атқан үшін де қайыш іліккендір енді. Ғымымен біз бәлекей сақта қайыш менен, шейік сыбық менен балалары тәрбиелеу методикасы бик күшті бола тұрғайны. Әхед ғайлағыда несе бала болдығыз? Біз ғайлада 3 бала, менен алда ағайым Қайрат, апайым Резида, һәм мен ең бәлекей болдым. Әгер де орманда адашағыз, не ішлеріңіз? Орманда адашам, не ішлерімін деген, мен орманда адашқаным бар сынапта, ғынарға барғанда. Ең бірінсі паникаға берілмәске керек. Һәм өзіңді бек қиыу тұтыр керек, бірей юлға сығырға керек, елға бойына сығырға тұрашыр керек. Елға бойына сыққаң, ең қайды хайтерелі екенде білхәң, енді елғалардың қайы қатқаны білхәң, бәлекей елғара әрі вақыт зұр елғаларға ағып түші, ә зұр елға бойларында әрі вақыт ауыл, қасабалар бола, шул немінен сығырға мүмкін. Менің ондай қалға қалғаным болды, елай райында, ұнарда үрегенде ят күні, адашып кеттім, ләкен юл табып, екінсі бір көрші ауылға барып сықтым, орман арасынан. Әхедің ең жаратқан бірі орындар бар ма? Ормандар ма, көлдер ма? Әр кішінің ең жаратқан орыны ол өзінің туған жері. Менің ең жаратқан орыным ол Стәрлібаш районының Аллықуат ауылы, Түбәңгі Аллықуат ауылы. Һәм ғұмен еткенде шолын ауылдың туғайы. Мен бәлекей сақта өле тұрғайным шол Ашқадарияға ашылып шол туғайға сыққам. Бұл дүниелағы ең матур, ең әмлі орындыр деп. Сөнке менің үшін онда бейк-бейк ағастар бола тұрғайны, онда елек бола тұрғайны, юа бола тұрғайны, мойыл өте тұрғайны. Һәм ең матур, әмлі орын шолдыр деп өле тұрғайным. Һәм өсіп мына түрлі райондарға барһам да, бейк-бейк таулы Биларет райондарына барһам, зур ирәндік таулары болған Баймақ яқтарына барһам, қойы орманына бір үйенге барһам да, мен барбір өзімдің туған ауылымды, туған жерімді сағынып қайтам, сөнке біздің 8 далаларымыз өзімнің Ашқадар бойындағы, мен бүтін жерден де матурырақ, қымақ, біздің матур тоғайларымыз, бәлекей ғана елғаларымыз, бүтін болған мейден де, жерлерден де матурырақ, қымақ көріне. Әхел, мына Хунар қайыр жүрем деген екен. Таған сіздің нендей шүгілдері бар? Мен балыққа үйрігі яратам, хунарға үйрігі яратам достарымменен. Ғымымен көп физик ішішлерге яратам, үйрт терелей. Китап оқырға яратам. Мен ғымымен әдәбі китаптар оқымайын, түрк тарихи китаптарға оқиым. Сөнке әдәбі китаптар мене нейімақ. Кеші өліп тапқан, нендейдір кешінің фікірі. Тарихи китаптар ұлысын барлық бетінді. Бәлекейден тек тарихи китаптарға оқиым. Мәктепте сіздің ғашық болғандығыңыз бар еді ме? Бар еді. Бар еді. Ғымен әдем балағы, хатта ол бірінші кластан алып, ғашық болып, яшайдыр ол. Мен өзім несік білем, ғымыр бойы ғашық болып, яшәнім, хәм яшайым. Қатыныңыз ма, несік таныштығыз? Біз оның менен бір мәктепте оқығайнық, бірінші ханлы интернет мәктепте. Мен 10-сы класта оқығанда, ол 9-сы класта оқығаны. Шонда білейінім. Енді танышу болды, 90-сы елдарда біз үфіле башқұрт дискотекалар өткере баштағайнық. Шонда таныштым. Қатыныңыз сізді кем тебе үйреді?
Исемлеп атайдыр ол. Бір де иқтибар еткенім жоқ. Ахетіне. Мен де оны исемлеп айтамын. Сіз яратам деп еш айтасыз ба? Бик еш деп айтсам бола, бик керек деп айтсам бола, чөнки еш сақта қыздарға яратам деп айтасың. Сонда үйленгес қатыныңа яратам деп айтасың. Әйінде мына менің ешке айта бастағас, көбірек балаларыңа яратам деп айтасың. Ләкин һәр вакыт кемдер ярату мөһим. Хатыныгыз үзенә ничек каратты? Ихтибарлыгы менән каратты. Роман кешене немекәй менән дә каратта дип әйтеп булмыйдыр. Кеше бер теге оқшатта оқшатылага бергеннең асылы менән шулдыр. Нимә менәндер нигә кеше айырып булмый әйтеп. Әһәдән хатыныгыз тәмле бешерәме? Ой, бик тәмле бешерә. Менин хатын бул дүйнөлөргө эң тәмдүү бешерген кишилер. Шу хатын матур-матур ризыктар, матур-матур аштар бешере. Биздин үйдө һәр вакыт тәмдүү ефтер гына чыгып тура. Балаларга еш акылдары тагытмы? Кызыма 16 яш. Уга әлеге күнгө тек бир да акыл өрөткөнүм жок. Чөнки ул шу хатын нейли, теге уйдалы, акыллы, мектепте жакшы итеп окуй. Улума 24 яш. Угала акыл өрөткөнүм жок, чөнки уже теге ул дурги булып үсте һәм акылы бар, үз акылы менен яшай. Атай кеше үзенең тормышы менен, үзенең яшәеше менен өйрәтергә тиештер. Һәр балаларыгызга кул күтәргәнегез бармы? Юк, юк. Яхшы. Сетелдә туган Башкортстанга килер инегезме? Ишек кем килер инем. Бирәй әйтәм, ана сетелгә барып, онда яша, онда тормыш матуррак, ямьлерәк дигәннәрдә мин ошо Башкортстанга алмаштырмак идем. Безнең Башкортстан минем уйлавымча иң матур ер, иң матур ил һәм бездә шу хәтлем яхшы халык яшәй. Бәләкәй сакта без малайлар менән хандар булып уйнай торганбыз. Мин үземне Данияр хан итеп игълан иттем, дустларыма төрле бей титулдар бирдем. Борынгы башкорт хандары булып, үзебезне башкорттар итеп, шулай дип уйнай торган. Гомумән теге минем уйлавымча, минем баласагым теге тик кызыклы тарихлардан гына торган бак. Һәр уйлаган ой, ният касандыр булса да, тормышка ашасак ул. Ә менә һезнең ашмавын теләгән уйыгыз бармы? Бардыр, бар. Ниндәй? Ну, ул хәсер инде. Сәрәм. Ма сәрәм. Берәй дәвамлылык кылганыгыз бармы? Әлеге вакытта мәйле керәкме? Әле. Дәвамлылык ул теге 20-30 яшьләрдә кылаһың. Әлеге вакытта бик үк дәвамлылык кылганым юктыр. Яш сакта, студент сакта шу хәтлем дәвамлылыкты күп кылдым. Менә иң ни дәвамлылыгым яш сакта, студент сакта, ул безнең дәге яшьләр оешмасы, Башкорт яшьләр иттифагы ошо һәдә утырган телецентрда без штурмлап алганык. Студенттар шуннан соң бер ярты ел үткәсеп без Аслык игълан иттек үш салат һәйкәле янында Башкортстан суверенитетын яклап һәм төрле митингларга сыга торганык. Ана шуны дәвамлылык дип тә атайым мин, чөнки әлеге көндәктә караһаң, сынапта бик кыю булганбыз, бик кызыу булганбыз. Хатта ул вакытта минең яшьтәге агайлар әйтә торган егетләр, кызлар, һез бит моны дөрес эшләмәйсез, әдрәк кенә сабыр булыгыз, аңлагыз дип торганнар. Без шуларны шу хәтлем аңларга теләмәй торганык. Ана шул дәвамлылык булгандыр дип уйлыйм. Хәзер үкенәһегезме? Хәзер үкенмәйм, чөнки яшьтәге шу хәтлем теге ни булды? Ямьне матур булды. Хәзер бу вакытта искә төшерәм дә, Николай Островскийның язган һүзләре бар. Надо жизнь прожить так, чтобы не было мучительно больно за бесцельно прожитые годы дигән. Мына шу күнлектән карайым да, мына безнең вакыттагы яшьләрнең тормышы сынып та дур максатлы булды. Шуга күрә дә мин уйлыйм, ни бик матур яшьлек булгандыр. Һәр хисле кешеме? Хислеләр инде, хислеләр. Касан һуңгы тапкыр иланыгыз?
Ой, куптендер. Итлемеем хатта. Итлемеем. А сеге де ешел аттығадма? Адақы тапқыр әсейімді анашыл асылық иғлан етіп, мені бек нығы етіп тұқманылар да, Салат Хайкел янында менің бүйірдерім ауыртып, реанимацияға кірге кіріп аттым, больницалай аттым бір ай. Шында әсейім келіп, илап ұлтырғайына. Шынан берілі илағаны ұйық, бұтан, бұтан илапқаным. Онда мен ұсынапта өлер сікке еткейдім. Шында ол иланы. Әсәйге сәйдің өміріңізді дұр рөл ойнағы ма? Әйе, әсәйім өміріңізді дұр рөл ойнағы. Сөлке ол өзі бек егерлі, ұсал, әм талапсан кіші. Әм бізі ләш ұлай деп тәрбиелені, мені ләш ұлай деп тәрбиелені. Әм мұна оның шұл тәрбиесі менің өмір бойы ярдам етті. Әсәйгеттің бүтін ақлай алдығын ма? Ақлай алғанымдыр деп ойлайым, сөнкі бүгінгі күнді мұна әсәйімі ауылы қайтам, оны ярдам етем, қәлім біліп тұрам. Ол менің мұна ғұрылана, бенің тұрмышым мінен, ішім мінен, біздің ғайләбіз мінен, өзінің ендері мінен, ол бек қанағат. Шоға мен ойлайым, оның үмітін ақлағанымдыр деп. Хет тылсымға ашана ағыдың? Тылсымға ашанам. Сөнкі тұрмышта нендейдір бір кішінің өзінен тұрмаған сәбептер бар. Анашыл нәмелерді тылсым деп атайым мен. Ол нәме бардыр, ол бітпіна кеші аңнаталмаған, кішінің әлігі фән аңнаталмаған, кішінің аңа аңнаталмаған нәмелер бар. Анашылар бүті әлі әлігі уақытта тылсымдыр деп білейм. Әр кіші өз елі менен бара дейдер. Әхедің елігіз тұра бара ме? Сынапты, әр кеші өз елімден бара, қатта айтайлар бет, әр кешінің яғдмышы маңғайына алған дейлер. Оны көре біл өсілер де бар дейлер. Мен өлейім, менің де тұрмышым өз елімден бара алыр деп. Сөнке мұна ұшы өткен елімді қарайым да, ойлайым, ұл мұна ұшылай бұлырға тейіштір болғандыр. Әм бір несікті, екінсі ұқылақайға, яуынға кетірге тейіш болғандыр деп ойлайым. Бірінсі мұхабәтігерді етілейі ғыдмы? Етілейім, етілейім. Әдің маң аралаша ғырмы? Аралашап. Бұдың елі ғы немені әнағырақ еуғалдырға құрқа ғығын? Яқындарымды еуғалдырға құрқам, әсейімді еуғалдырға құрқам, достарымды юғалтудан құрқам. Ғынмен мұна шындай әмелерден кіне. Әкеші ұл ғымырында несе тапқыр ярата ала? Мұна хен өзің әліп Космосқа асық қас бетінде онда екі кеде кіші болағың. Бірің әбек тұғыры, бір-біріңді нық қадірләп, нық қақлап тұр керек. Атайменен ол арағы ең яқын арады бұл әйме.
Хеду гумерге тиинде тестерман сагаштарар инегет. Гумурымда мен Хәҙер беҙҙең портреттарҙы ҡарай алаһығыҙ. Рәхмәт. Бик ҡыҙыҡ булған, миңә оҡшаған. Бүгін Данир ағайҙы күреүемә бик шатмын, сөнки бүгінгі программанан һуң мин ниндәйҙер әйберҙәргә икенсе ҡараш менән ҡарай башланым. Һәм бүгін портретым килеп сыҡманы, һәм икенсе программаларҙа әйбәтерәк эшләргә тырышырмын. Мине бик яшь итәргә тырышкан. Һамак бик матур булган. О, акварель менән төшердем. Оқшаған, матур булған. Бұл һүрәткә қараһаң, яны һүрәт стилендә оқшаған һәм яки шар типтә күбекә килтерергә мөмкин. Мин ошлайрак күрәм, сөнки ул йөҙенә қараһаң да күңелле генә бер кеше күренә. Һәм ысында күңелдә күңелдә лә шулык кеше булып ҡала инде.